келесі есеп оныншы есеп мынадай теңсіздік берілген минус он бес жұлдызшадан кіші ал жұлдызша минус үштен кіші жұлдызшаның орнына мына төрт санның қайсысын қойғанда тура теңсіздік шығады тура теңсіздік дегеніміз дұрыс теңсіздік мына сандардың қайсысын мына жұлдызшаның орнына апарып қойғанда теңсіздік орындалады координаталық жазықтыққа салып көрейік Мұна жерге минус 15 болсын. Минус 15. Бұлай жылжысық. Оңға қарай жылжысық, біз минус 3-ті кездестіреміз. Одан кейін минус 2, минус 1, 0 кете береді. 38-ді алып қарайық. Минус 38 қай жақта орна асқан. Минус 38, минус 15-тің сол жағына қарай орна асқан. Минус 38. Минус 18. Ол да 18-ың ажақта орна асқан минус 5 қай жерде орналасқан минус 5 минус 15 пен минус 3-тің арасында орналасқан ал минус 1 ол минус 3-тің оң жағына қарай орналасқан сондықтан минус 15-тен артық бірақ минус 3-тен кіші ол минус 5 саны жауабы с болады